Жарылыстан зарезап болған арыс тұрғындары енді қысы жазы көмірдің шаңымен түтініне уланып отыр. Көкөніс қоймасы ретінде ашылған жекеменшік нысан 5 жылдан бері көмір базасына айналып келіпті. Тұрғын жайлардан кемі жарты шақырымда орналасу тиіс базы мен үйлердің арасы 50 метр болғандықтан арыстықтар жаздай шаңға тұншығып, қыстай түтінге уланып жатырмыз дейді. Күнде осы таң атқаннан осы кешкеше осы балашаған үйден қамап шығармаймыз. Шығарғанның өзінде мына мектепке апарғанша жетектеп апарамыз, біреуі отравление болып жатыр үйде. Тамақта мынау демала алмаймын. Жөтел деген бәле болды бізге. Қазір жөтел, бас ауру жөтел. Күркілдеп жөтелеміз. Маска деген енді біз саудасын біздің ауыл өткізіп жатырмыз. Өкпесі қатты отының шаңымен түтініне толғанын айтқан арыстықтар шетімізден сырқат болдық деп шағымдануда. Көмір базасының орнын ауыстырып, не жауып тастауын талап еткен жұрт жергілікті билікке сан мәрте шағым жазған. Тексеріп келген санэпидемиологтар мен экологтар тұрғындардың арызын құптап, зиянды нысан үйлерге жақын екенін ескертіп, жабылсын деген ұйғарым жасаған. Алайда құзырлы орындардың шешімін жекеменшік мекеме басшысы қыстырған жоқ та деген жұрт, көмір сататын кәсіпкердің жоғарыда дөке көкелері бар деп санайды. Ал жұртқа зиян тигізгенін мойындатқан кәсіпкердің өзі бар түйткіл жергілікті әкімдікте деп отыр. Бұрын бұсқаны екі күндей болды. Бірақ өшіріп жатырмыз. Азанғы уақытта қысайды, түнде өшіріп, түнде өшіре алмаймыз, азанда өшіріп тастаймыз түске дейін. Бітеді енді ашылады, бітеді енді бұда. Бұда бір күн жарым күнде бітеді. Кешке дейін бұның бәрін өшіріп бітеміз. Әкіметтен жер сұрадық, береміз деді, беретін шығар жер. Береді, беру керек қой негізінен, халық ортасында болмайды ғой.